армысыздар құрметті пайдаланушылар. Алаш тарихи саяси мәдени философиялық ұғым. Шындығында алаш түркі халықтары енші алып бөлінбеген кезден бір генетикалық тамыры тереңде жатқан ұғым. Мағынасы бауырластар, қандастар, туыстар дегенді білдіреді. Бұда біз қазақ халқы үшін, тіпті тұтас түркі жұрты үшін алаш ұғымының орны ерекше екенін байқаймыз. Алаш партиясының облыстық ұйымдары 1917 жылдың қазан айынан жер-жерде қалыптаса бастады. Ол туралы ғалым Мәмбет Қойгелді өз мақаласында таратып жазады. Алаш партиясының облыстық ұйымдары 1917 жылдың қазан айынан қалыптаса бастады. Бөкейхановтың тікелей ұйымдастыруымен және басшылығымен шамамен қазанның 12-20 аралығында партияның облыстық ұйымдары алдымен Семейде, кейін омбыда, ал қарашаның 10-на қарай Орынборда ашылды. Семей облыстық партия комитетінің төрағасы болып Халел Ғаббасов, омбы обкомының төрағасы болып Айдархан Тұрлыбаев, ал Торғай облкомының төрағасы болып Әлихан Бөкейханов сайланды. История движения «Алаш» – одна из самых ярких и волнующих страниц прошлого. Движение партии «Алаш» учит молодое поколение патриотизму и уважению. Представители казахской научной творческой интеллигенции 20-го столетия. Партия внесла огромный вклад в строение независимого Казахстана. «Алаш» – первая казахская партия, созданная летом 1917 года. Организаторами партии «Алаш» стали Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтурсынов, Мыржакып Дулатов и другие представители казахской интеллигенции либерального демократического направления. В июле 1917 году в Оренбурге состоялся Первый Всеказахский съезд, на котором рассматривались вопросы государственного управления, автономии, участия в учредительном собрании, образования политической партии, земельной, о народной милиции, образовании, суде и другие вопросы. Главным решением съезда было отстаивать права казахов на территориально-национальную автономию в составе демократической, парламентской и федеративной Российской Республики. Правительство Алашской автономии осуществляло свою деятельность в очень сложном положении. Главными программными задачами партии были: первое – освобождение страны от колониального порабощения, второе – выведение казахского общества из средневекового состояния и вхождение в общество цивилизованных стран, третье – осуществление коренных изменений в социально-экономической и общественно-политической жизни казахского общества. Партия «Алаш» требовала принятия законов о признании земли собственностью казахов и об открытии школ и университетов с родным языком обучения. Выступала за ограничение процесса переселения крестьян в казахский край, предоставление прав, свободы и равенства беднякам. Такая программа обеспечила партии «Алаш» широкую популярность. После ухода с политической арены деятели алашского движения 1920-е годы внесли существенный вклад в развитие культуры, науки и народного хозяйства Казахстана. Несмотря на неоднократные амнистии, объявленные советской властью, активные участники движения были репрессированы. Алашская идея, рожденная в начале XX века, продолжает служить интересам независимого Казахстана. Пройдет время, придут новые поколения, но и впоследствии десятилетия и столетия достойное наследие общественной мысли и духовного опыта алашской интеллигенции будут поддерживать казахский народ в потоке истории. Армысыздар құрметті пайдаланушылар. Алаш тарихи саяси мәдени философиялық ұғым. Шындығында алаш түркі халықтары енші алып бөлінбеген кезден бір генетикалық тамыры тереңде жатқан ұғым. Мағынасы бауырластар, қандастар, туыстар дегенді білдіреді. Бұда біз қазақ халқы үшін, тіпті тұтас түркі жұрты үшін алаш ұғымының орны ерекше екенін байқаймыз. Алаш партиясының облыстық ұйымдары 1917 жылдың қазан айынан жер-жерде қалыптаса бастады. Ол туралы ғалым Мәмбет Қойгелді өз мақаласында таратып жазады. Алаш партиясының облыстық ұйымдары 1917 жылдың қазан айынан қалыптаса бастады. Бөкейхановтың тікелей ұйымдастыруымен және басшылығымен шамамен қазанның 12-20 аралығында партияның облыстық ұйымдары алдымен Семейде, кейін омбыда, ал қарашаның 10-на қарай Орынборда ашылды. Семей облыстық партия комитетінің төрағасы болып Халел Ғаббасов, омбы обкомының төрағасы болып Айдархан Тұрлыбаев, ал Торғай облкомының төрағасы болып Әлихан Бөкейханов сайланды. История движения «Алаш» – одна из самых ярких и волнующих страниц прошлого. Движение партии «Алаш» учит молодое поколение патриотизму и уважению.
представители казахской научной творческой интеллигенции 20-го столетия. Партия внесла огромный вклад в строение независимого Казахстана. Алаш – первая казахская партия, созданная летом 1917 года. Организаторами партии Алаш стали Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтурсынов, Муржакып Дулатов и другие представители казахской интеллигенции либерального демократического направления. В июле 1917 году в Оренбурге состоялся Первый Всеказахский съезд, на котором рассматривались вопросы государственного управления, автономии, участия в учредительном собрании, образования политической партии, земельной, о народной милиции, образовании, суде и другие вопросы. Главным решением съезда было отстаивать права казахов на территориально-национальную автономию в составе демократической, парламентской и федеративной Российской Республики. Правительство Алашской автономии осуществляло свою деятельность в очень сложном положении. Главными программными задачами партии были: первое – освобождение страны от колониального порабощения, второе – выведение казахского общества из средневекового состояния и вхождение в общество цивилизованных стран, третье – осуществление коренных изменений в социально-экономической и общественно-политической жизни казахского общества. Партия Алаш требовала принятия законов о признании земли собственностью казахов и об открытии школ и университетов с родным языком обучения. Выступала за ограничение процесса переселения крестьян в казахский край, предоставление прав, свободы и равенства беднякам. Такая программа обеспечила партии Алаш широкую популярность. После ухода с политической арены деятели алашского движения 1920-е годы внесли существенный вклад в развитие культуры, науки и народного хозяйства Казахстана. Несмотря на неоднократные амнистии, объявленные советской властью, активные участники движения были репрессированы. Алашская идея, рожденная в начале XX века, продолжает служить интересам независимого Казахстана. Пройдет время, придут новые поколения, но и впоследствии десятилетия и столетия достойное наследие общественной мысли и духовного опыта алашской интеллигенции будут поддерживать казахский народ в потоке истории.